Alo. Көрініп тұрмын ба? Сәлем жақсым. Бұл Ало шоу және мен жүргізушісі Ғазир Болат және мен қасымда осы бағдарламаның авторлары, сценаристер Карантина Продакшн. Өздеріңе құрметтемейсіңдер. Және бізде бүгін қонақта өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз, актриса, қазақтың ерке қызы. Құрмет қошеметтеріңіз Балжан Бидаш. Қызға төсіңдер. Мына жаққа қарап сөйлесің, мен мына жаққа. Мен камерам мына жақта тұрам. Сен камерам мына жақта тұр. Нестандартный екен, өте креативті жігіттер екен. Бірақ ертең бұл бағдарлама шыққанда DVD-ден қарағанда өте басқаша. Зато қош келдің. Қалайсың? Настроение қалай? Бәрі жақсы ма? Саған Балжан деп айтқан ыңғайлы ма, Бидаш деп айтқан ыңғайлы ма? Жүрегім нені қалап тұрды. Бәрекелді. Олай болатын болса, қалай болатын болса. Мына жігіттер не істеп тұр дейтін сұрақ бар шығар сенде. Бұлар не істейді? Мен просто... Мен кішкене өтпейтін прикол айтам, соң отырып күліп тұратын жігіттер. Смело, күліп береді. Поддержкалар ма? Поддержка. Оралдан келіп отыр. Оралдан келіп тұр ма? Оралдан келген, иә. Иә. Судан алыңыз. Әлбетте. Бұл шоқ донер, жаңа донер, ішінде су құйылған донер. Шоқ донер мен Шоқ донер, енді су дәмімен. Шоқ донер мен сүйікті донермін, білесің? Да? Мен өзім бір жылына 2-3 рет донер жейтінім бар. Сол шоқ донер жеймін, өйткені андай өте жеңіл, полезный. Да? Майонезсіз. Бәрекелді, міне. Шоқ донер. Әлдемелеп жарнама жасайтын мұнақ кеп қалды. Енді жылына 2-3 рет шығарамыз. Балжанға арнап. Бұл бағдарламада ешқандай уайымдама, андай сұрақтар қойып миыңды ашытпаймыз. Не ме, анау ма, қалай болды, кішкентайда кім болды, армандадың деген нәрселер сұрақтар қойылмайды. Ол сен темаң емес қой. Нем бар ма біреудің өмірінде? Мына жігіттер мен қараңғыда жалғыз отырдым, қорқам, сол үшін қасыма шақырмын. Төбенен бүйтіп қарап тұрған. Бұлар бенд қой, бенд. Бэк-вокалистер деш? Бендпен, мысалы мен біздерге қонаққа келіп Балжан Бидаш. Балжан Бидаш. Көрдің бе? Шағын өзіміз көбейшіміз. Гитара анау тапқан жоқпыз, бірақ түрлері инструментке ұқсайтын балдар тауып. Осы келеді, осы келеді. Бүгін дофамин көбейеді, короче. Дофамин дейтін не ол? Менің ішкі бақытты ашатын. Бәрекелді болды. Біз бақытыңызды ашып жүрсек жақсы. Енді бізде келген қонақты таныстырып, жаңағы неге Google-дан ақпараттар алып, мынандай жыл дүниеге келген, беткен, сөйткен дейтін ақпарат айтпаймыз. Қысқа нұсқа. Тек соларға не үшін олай екен жауап берсеңіз болды. Сіздің телефон номеріңіз бізде бар. Сол номеріңізді Get контактіге салдық. Сол кезде негір. Суды жай іштіңіз ғой, Get контакт дегенде су кәмі тас болып кетті ғой, домалап ше. Асқазанға дүк өткізіп түскен естілді. Ешқандай да уайымдамаңыз. Шоқ болып істей батыр ғой. Біріншіден бастайын. Балжан кешу деп тұр енді. Ол обязательно. Нормально ол, Балжан актриса дейді. Актриса? Алло киносынан кейін берсе, тағы бір кино шығады, сол кезде актриса атанам. Серьезно, актрисалыққа келіп жатсыз ба киноға? Жай мен, берсе. Бірінші дебютіңіз, бұйырса сәттілік, онда мына бір алдын ала сезетін. Не дейді? Болашақпен сөйлеу керек дейді ол. Интуиция. Тағы да бір Get контакт жазылып тұр екен, кешуда ортасында тұратын қыз дейді. Серьезно? Кім жазғаны еді? Біреу, походу, шатастырып алды ма, или сондай болды ма, Балжан дауыс интернешнл дейді. Вы серьезно? Сендер өздерің жазып қойсың? Серьезно? Балжан бүркіт тиын деп тұр. Орел Решка ма? Соған түстің бе? Ну, типа, контент жасағанымыз осындай. Бәсе, Балжан бүркіт тиын. Қазақшасы бүркіт тиын ба? Прикинь, Орел Решканың қазақшасы бүркіт тиын. Балжан шоқ донер дейді. Жылына 2 рет келеді дейді. Жарайды. Жақсы. Қалған көбінесе Балжан Бидашка дейтіндер тұр енді, оны бәрі біледі ғой. Шоқ донерді мені инстаграмға салғам. Да? Содан шығармыз. Шоқ донер деп. Енді біреу жаңа бір тағы бір өтіп, Балжан реклама деп тұр, ол не жайында. Или біреулер сізді реклама арқылы хабарласқан біреулер шығармыз. Балжанға реклама береміз деп айтқан шығар. Сондай да шығар, содан шығар.
Жалпы осы енді. Ал енді звондайтын төрт адамыңыз. Қазір мен сізге сұрақ қоям. Сол сұраққа сіз жауап бере алмайсыз. Сіздің адамдарыңыз, достарыңыз, бауырларыңыз кім бар, сол звондап жауап беру керек болады. Не, солар шақырасыңыздар. Жоқ. Сосын сіз звондаған кезде бірден былай айтасыз. Мен алло дейтін бағдарламада отырмын. Соңғы сұрақ, осы сұраққа жауап берсем миллион теңге ұтамын. Сол сізге ол кісі миллион теңге ұтып бере ала ма, бере алмай ма көреміз. Давай. Сонымен Миллион теңге бірінші деп алдаймыз ғой, получается, соларды. алдаймыз. Сіз де алданасыз. Сізді де алдаймыз. Сізді де алдап отырық миллион теңге деп. Енді сұрақты бірінші тыңдап аласыз ба, әлде бірден звондайсыз ба? Жоқ, сұрақ тыңдап алайық. Давай тыңдап алайық. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ ешкім көре алмайды. Ол не нәрсе? Концентрациям кетіп қалды, тағы можно? Иә. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ ешкім оны көре алмайды. Ол не нәрсе болуы мүмкін? Сіз жауап бере алмайсыз, ойланбай қойыңыз, тіке звондайсыз. Мен ойланып тұрмын. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ оны ешкім көре алмайды. Ол не болуы мүмкін? Фаризаға звондаймыз. Фариза дейтін кім? Фариза Ескермес, актриса. Досыңыз, құрбыңыз Фариза Ескермес. Нең бере? Нең бар? Тыныш тұр. Ой, съемкада болмаса? Съемкада еще күйеуде ол. Осылар тек сен келеді дегенде қуанды осылар бар. Кімнің номерін алып аламыз, кімнің номерін алып аламыз деп. Фаризка ма, қалайсың? Ау жаным, не істеп жатсың? Мен премьераға шыққым ғой. Премьера? Кімнің? Алло деген киноның ба? Жоқ, ана офсайдтың Рустем. Ол 13 қарашада шығады екен ғой. Айтпақшы дейсің. Жаным, короче, мен Алло деген неде отырмын, подкастта отырмын да. И, короче, маған спор жасап қалды мына жерде сол. И мынандай спор болып қалды. Қазір бұлар, короче, маған миллион теңге береді ше. Если осы жұмбақтың жауабын дұрыс айтсаң, просто мен емес, сен айтуың керексің бірақ оны. Сосын мынандай сұрақ көреді. Мынандай жұмбақ мынандай. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ оны ешкім көре алмайды дейді. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ оны ешкім көре алмайды? Иә. 1 минут уақыттарыңыз кетті. Тоқта, тұрақты. Фариза, сен ақша жақсы көресің ғой, давай тез айт. Еще раз. 500 мың сенікі. Повтори еще раз. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ ешкім көре алмайды. Көре алмайды. Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ ешкім көре алмайды? Иә. Фариза ханым, сізді бүкіл Қазақстан көріп отыр қазір осы отқанда. Ой, тұра тұрыңдар. Таксим кеп тұрады, қазір тоқта. Ол нәрсе бар, бірақ бұрыннан көре алмайды. Сен чат GPT Ой, жазасың ба? ешкім көре алмай ма? Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ ешкім көре алмайды. Ешкім көре алмай ма? Ешкім көре алмайды. 10 секунд уақыттарыңыз қалды. Не ғом? Болса айт еді. Квартираның ақшасын жабу керек қой. Ол нәрсе бар, ол бірақ ешкім көре алмайды деген, это твоя уверенность. Дұрыс па? Жауабын айтайын ба? Нет, подожди. Дайте еще. Давайте. Да, 10 секунд. Подождите, 10 секунд, дайте еще 10 секунд. Давайте, 10 секунд. Бар, бірақ ешкім көре алмайды, жұмақ. Брат, не, повторды алып ол... Шок донер емес. Уақыттарыңыз. Фу, я вообще жоқпын, оны неғыман звондадың сен. Сен Жазираға звондамадың ба? Жалғыз ұмытым, сенде болған кішкене интеллектуальный адамсың арамызда. Мен ондай емеспін ғой. Жауап бар ма, жоқ па? Бар ма? Водительді сұрап кеткен ғой. Водительді сұрап кеткен. Таксиде отыр, водительді сұрап кеткен ғой. Это... Так. Блин, не знаю, честно, простите, боже мой, сен ұтылып қалдың ба ақша? 1 миллион теңге ма? Конечно, болдың, давай. Блин, сенде бір. Давай, на связь, Жан.
Ответін айтайын ба? иә Ол нәрсе бұрыннан бар, бірақ ешкім көре алмайды. Ол не нәрсе? Жауабы болашақ. ондай нәрсе жалпы көп қайта беретін болса братан Бірақ нәрсесін алып тұрмыз ғой соның ішінде. Неге біреуін таппадыңыз? Ауа? көп қой варианты көп Ауа отырғым жатса. Так, келесі сұраққа кеттік, Давай. Еш етпейді тағы да миллион туатын возможностың бар. Келесі сұрақ. миллион мотивация болып тұр ғой Келесі сұрақ. Адамдар оны кеседі, бірақ ол өспейді. Тырнақ пен шаштан басқа. Не болуы мүмкін? өспейді Звондасаңыз болады сразу. мен маған ойланып керек емес қой Сізге ойлап, сізге просто кім мынау келді? жауап бер ақша десе өліп жатыр мынау қазір маған Айтыңыз, ұтылып қалдық деп. ал Фариска түсіндім не екенін. Кеш па қалма уже айту? айта берші ладно Кеш па уже? Бар ма шанс бар ма? Айтыңыз. Кешегі күн өтіп кеткен, кешегі күн. Кешегі күн. синоним ғой болашақ қой Жақсы, енді онда мына сұраққа жауап бере аласыз ба? Иә. Келесі сұрақты қояйық онда сізге. Қазір осы сұраққа жауап берсе, 1.200.000 болайын деп тұр. Сонымен, адамдар оны кеседі, бірақ ол өспейді. Ол не? Тырнақ пен шаштан басқа. Адамдар оны кеседі, ол бірақ өспей ма? Аха. Ол не емес пе? Так. Адамдар оны кеседі, шашты кеседі, тырнақты кеседі. сен оны білмеу мүмкінсің Тырнақ пен шаштан басқа. Көлеңке болмаса азды кеседі, ол өспейді. Любой нәрсені кесем, ол өспейді. қақта тұрған барсайшы ал не істейсіз видеоны алсай Видео ма? Қалай видеоны қосады? не знаю даже Вот. міне Всем Саламатсыз ба? саламатсыз ба, қалайсыздар? Жақсы. жігіттердің арасында отырмын Сонымен қандай жауапты қабылдайын айтыңызшы. Кеседі. Шаш пен тырнақ емес, иә, уже? Иә, шаш пен тырнақ Көлеңке, емес. может быть. Көлеңке. Либо кеседі, бірақ ол өспейді. Не болуы мүмкін? Не знаю. Балжан өзің ойлашы. жоқ мен сен бір-ақ сұрақ қойдым өзің қосыңдаған маған Давай, өзің ойна. давай жан Давай. Кімге звондайсыз ба, жауабын айтайымыз ба? қазір білмеймін айгер месенәліге звондадым Давайте. мен сондай серьезный ғой Күшті. мен ғана не серьезный айналам серьезный ғой күтейінші привет Ал, бепташ. Ал. саған қалайсың Нормально, өзің қалай? жақсы короче мына жерде спор ойнап жатырмын жан короче осы жұмбақтың жауабын тапсам миллион беріңізші спорласып қалдым Ол шумақты. жұмбақ короче Айтшы. қандай дедің Саламатсыз ба, Айгерім ханым, бұл Алло бағдарламасы. Сіздің миллион теңге береді ғой досыңыз, құрбыңыз бізде қонақта. Қазір соңғы сұраққа келіп отырмыз. Егер осы сұраққа дұрыс жауап берсе, 1 миллион теңге ұтып алатын мүмкіндіктеріңіз бар. 500-ін саған беремін Жақсы. 1 минут уақыттарыңыз болады. Сонымен сұрақ қойын. Бөліскенді қоя салайық. Ал, қоя қойыңыз. жоқ білесің ғой әрқашан бөлісетін Сұрақ қойын ба? Бөлісе оласыздар мейлі? Жоқ, қойыңыз, кәні көрейік. Давайте. Адамдар оны кеседі, бірақ ол өспейді. Ол не? Тырнақ пен шаштан басқа. Так, кеседі, өспейді. жази жазып жатыр Нан ғой? Ал? Нан? Иә. Нанды қабылдайын ба? Жоқ, нақтылау мүмкін емес. Қазір миллионды ұтылып қалып, нан жеп отырсыз. Миллион бұйырса да, бұйырмаса да, нан жеуді бұйырсын бәрімізге. Кесек, қатынасты кесуге болады. Қарым қатынасты кесуге болады, ол
жетпейді. Қарым қатынасты кесуге болады. Кіндік кесіледі, басқа заттар кесіледі, нан кесіледі. Нақтылықты білмейтін жігіттермен қарым қатынас кесіледі. Мысалы, сіздер нақтыламай тұрсыздар сұрақта. сол үшін осы жерден кесе салайықшы, мына звонок та бар ғой. Бажан, мен білмеймін, қазір қателесуден қорқып тұрмын. Маған ойыма тек нан деген жауап келіп тұр, егер зат болса. Иә. Не істейміз енді, айтайықшы. Жауабын айта берейін ба? Жауабын не істейміз, Айгерім? Иә. Давайте жауабын айтайын. Адамдар кеседі, ол бірақ өспейді. Ол не тырнақтан, шаштан басқа. Жауабы нан. Айгерім, сен бар ғой, ана дұрыс жауабын айтпасаң бар ғой, сен позор болатын ең. Позорды қоя салшы, бәріміздің күн сайын жеп отырар нанымыз болсын. Маған қуаныштымын сен үшін. Давай, Жан, рахмет, сосын хабарласам бөлісетін Давай, кезде. мына жақта бүкіл делегация күтіп тұр мені ел үшін. Көріне, просто. Рахмет көп сізге. Пока. Давай, пока. Давай, жаным, пока. Құрметті достарым, сәл чуть-чуть комментарий жазып, колокольчик басып, подписаться қойсаңдаршы. Және 13 қарашадан бастап Қазақстанның барлық кинотеатрларынан біздің Алло дейтін фильм жүріп жатыр. Келсеңіздерші. Күтеміз. Өте тамаша, четкий, жақсы. Енді бір мұғалім ба, біреу бар ма? Неге? Сондай бір қиын сұрақ қойып тұрмын қазір. Ал, көрейік ал. Психологтарға звонат па? Давайте. Жапония елінде 250 килограммдық үлкен тақта бар. Жапонияда 250 килограмм болады, үлкен тақта бар. Тақта. Ол тақта Гиннестер рекордтар кітабына енген еще. Ол тақта неден жасалуы мүмкін? Мен ойламын ба, Сіз тек контактілеріңізді ойланыңыз кімге деп. Жоқ, мен неден жасалуы мүмкін деп ойланып тұрмын. Ақпаратқа звондасам қалай? Ақпаратқа звондамасаңыз болмайды. WhatsApp-тан кіммен общаешься, да? Бәрі тупой еді. Кімге звондадыңыз? Жазираға звондадым. Давайте, Жазира. Алло? Баста тұрайықшы. Алло. Как ты? Жақсы өзім. Жақсы. Ты занята? Жоқ, съемкадан шыққам. Съемкада болдың ба? Осыдан уже. Короче, сұрақ қой жүрейінші, мен неде отырмын, подкастта отырмын, жауабын таппай атам, бір жұмақ қойды да. Сенің басың істейді ғой, кішкене деп звондап атам. Рахмет, ондай Мәртебе иесің ғой сен менде. Айтшы. Сұрақ ұзақ екен ше. Давайте мен қойайын. Азиз айтып берсін. Саламатсыз ба, Жазира ханым, қалайсыз? Саламатсыз. Бұл Жақсы. Алло бағдарламасы. Және жүргізушісі мен Ғазиздер болады. Қалайсыз? Жақсы. Сізді бүкіл Қазақстан естіп отыр қазір осы тұрғанда. Да. Иә, сіздің құрбыңыз бүгін бізде Бидаш қонаққа келіп, 1 миллион теңге ұтып алатын возможность соңғы сұраққа келіп отыр. Жанна, давай нормально ішеміз. Осы жерде кім сұраққа жауап береді деген кезде менің ең жақын құрбым деді ғой, Жази алып шығады деді ғой мен осы жерден. Болды. Дайынсыз ба? Дайынмын. Давайте, сұрақ қойын онда. Аха. Жапония елінде 250 килограммдық үлкен тақта бар. Қалай? Жапония елінде салмағы 250 килограмм болатын үлкен тақта бар. Тақтан білесіз ғой, тақта дейді ғой, тақтаға шық дейді ғой соны. Оның ішіне не жазылған десең? Сол тақта бар, иә? Түсініңіз ғой? Иә. Ол тақта даже Гиннестер рекордтар кітабына енген. Енді сұрақ. Иә. Ол тақта неден жасалуы мүмкін? Маған рахат, ойланып басқа тұрмай. Қолмен жасалған шығар? Қолмен жасалған дейсіз ба? Сол жауапты қабылдайын онда, иә? Қолмен жасалған. Қолмен жасалған. Ол қалай сонда? Сондай. Қалай қолмен? Мен логикаға салса қолдан жасалған. Ол дұрыс қой енді дейтін. Жауабын айтайын ба? Иә. Давайте, жауабын естіңіз. Енді миллион теңге ұта алмай қалса да енді ештеңе етпейтін шығар енді. Сонымен, Жапония елінде 250 килограммдық үлкен тақта бар. Ол тақта Гиннестер рекордтар кітабына енген.
Неден жасалған деген сұрақтың жауабы таза алтыннан жасалған. Машалла. Мә. Не деген керемет. 250 грамм. Жанынан бір кусогын сындырып бере салса. О жаққа барып атсаңыздар, ешче барып көріп кетсеңіздер болады. Жапонияға барсаңыздар, ұрлап кетсеңіздер де болады. Все, Жан, рахмет. Давай. Кешір, үмітіңді ақтамасам кешір. Я, бірақ дейтін сіз уайымдама, телефон қоймай тұратыңыз. Келесі счетты өзің төлейсің. Телефон қоймай тұратыңыз. Жаңа енді Телефон қоймай алтын тақта Гиннестер рекордтар кітабына кірген алтын тақтан жаңа айттық, алтыннан жасалған деп. Біздер арнайы бүгін сіз қонаққа келеді деп, Gold Tamiris ұжымымен бірігіп, сол Японияда тақтадан бір кішкентай бөлігін үзіп алдық сізге арнайы. Мына приложить завтра. Ей, жоқ, ей, оны емес. Татыр. Ей, сендер үйде айтқан жоқсыңдар ма? Ей, оны жасайды айтқан жоқсыңдар сендер. Gold Tamiris ұжымның атынан сізге алтын жүзік. Вау, рахмет. Ау? Әсе сондай бірдеңесі бар ғой. Айттым ғой жаңа тақтаның кішкене шетін сындырып берсе де. Я, соны Анау кольцолар сыймайды вообще, не мой размер. Шучу. Міне. Симайды? Я шучу. Симайды дейсің ба? Үлкен екен. Міне. рахмет көп кешке сізге. сақина жуамын де. Счет сен төлесін. Миллион аламай қалдық. Болды Деп ғой. андай. Қатты не істесең да. Қайда кетпей жатқан миллион. Деп қоясың жаңа. Шынымен алтын беріп жатсыздар ғой Я, ма? да, шынымен де алтын. Мәссаған. Gold Tamiris ұжымның атынан. Сымен істеп қарашы. Күшті бұны. Бұлар алдайды сені десе. Рахмет. Рахмет сізге, сау болыңыз. Жан, давай на связи. Ау, құтты болсын. Аха, рахмет. Давай. Келесі кімге звондайсыз? Ең жақын досыңызға, сырласыңызға звондау керексіз. Сізде бір ситуация қазір. Ситуацияға қалып қойдыңыз. Және сол ситуацияны досыңызға айтасыз. Сосын екеуіңіз сөйлескен кезде 5 минут сөйлесулеріңіз керек. 5 минуттың арасында мен любой сөзді жазып қағазға көрсетемін. Сол сөз арқылы әңгіме құрастырасыз. Сол сөздерді пайдаланып. Енді сіздің ситуацияңызды тыңдаңыз. Құрымыңызға звондайсыз. Бір жігітпен таныстым, бірақ ұлты грузин. Бір жігітпен танысам, ұлты грузин, е? Қазір подружкамыз онда болып артында ашып отса, анау итальяншы демші. Кеттік. Кімге звондайсыз? Мен әкез болған сияқты, дежавю дедің олайсың. Дежавю дейтін команда мынау. Тұра, грузин жігітпен таныстым деймін, сосын не деймін. Андай ағайын біреуге соққан қызық сияқты. Или біреуге. Сосын грузин жігітпен таныстым деймін. Бір но бар. Ұнап қалды, бірақ но бар. Ұнап қалды, бір жігіт ұнап қалды, бірақ бір но бар, грузин ғой. Грузин? Кімге кеттік? Ажикентке звондатырмын, блогер. Ғани, Ғани Ажикен. Досыңыз. Родной, как ты? Нормально, ты как? Хорошо. Короче, бірдеме сұрап жіберейінші. Не, уақытыңды алмадым ба? Жоқ, айта бер. Короче, сен бір танысың ба, или сен туған күнінде болды ма, білмеймін, бір Арчил деген жігіт болмады ма сен туған күнде? Арчил? Иә. Жоқ. Просто маған жазып жатыр да. Просто сен туған күнде ана суреттерін көрген сияқты болдың, сол болған ше. Инстаграмда типа подписаны болдың ма? Просто он такой симпатичный была, ничего. Ну-ка, суретін көрсетші. Иә. Просто симпатичный, бірақ не болып тұр. Бір нос болып тұр ше. Он кажется, қазақ емес, просто грузин екен да. И сондай бір носы болып тұр. Ата былай ұнап тұр да. Соң ойлағым ғой, сен, может, танысын, дальше не істейсің ба? Сұрап берші, біліп берші деген сияқты. Суретін жіберсе деймін. Или аккаунт не ба? Ана неге еще странно такое, сандығы ресторанына шақырып жатыр мен.
фотосын қазір білмеймін оны таба ма таба алмаймын ба ё-моё. Просто сен туған күнде көрген сияқты болдым. Енді сол көрсетсеш қандай аккаунт сүйреді, мен айтамын. Арчил деген білмеппін. Ол анандай Грузиядан колбаса тасима, в общем. Колбаса центр бар ма? Сондай завод. Білмеппін. Как ты не знаешь, туған күнің кім келгенін білмейсің ба? Арчил деген болған жоқ, мен точно білемін. Ол не, кажется, Астанада тұрады, Циркул 6 деген ЖК-да тұрамын осында екен. Сторисынан байқап қалдым. Мен сен жіберсеш аккаунтын деймін. Где можно найти сейчас аккаунт? Где ты увидела? Сен Венгрияға барған жоқсың ба, случайно? Венгриядан сенің общий достарың бар ғой, солармен бірге суретке түскен. Жоқ, Венгрияда жоқ. Онда болған бір жай. Будапеште, но это... Ну, вообще, енді, совет айтшы өзің қалай ойлайсың. Если он грузин, ничего, да? Кішкене ойлап атқан, может, мұрнада жүн-жүн деп. Ё-моё, ты прикалываешься, что ли? Куринде? Понять, кто это? Сейчас, если найду, саған не істеймін, жіберем. Он такой слишком шустрый, көтінде құрты бармас. Сен аккаунт жібересің ба? Я қазір сейчас найду, потом отправлю. Неғып мысық болып қалғансың Давай, сен? как отправишь? Скромный болып. Где настроение? Ауырып отырмын деймін. Ты же активный такой, энергичный человек. Вот, надо пополниться. Ты по полной, на полный адамсың ғой жалпы. Кстати, Камри алайын деп жатырмын. Сен помнишь, алдында X5 алса дедің ғой? Камри пока айдай тұрсам, как думаешь? Қандай камера? Я не знаю. Надо, вообще я не разбираюсь. Последний, который? 80. 90. 80, я. Да, классно, классно. Канс, ты не хочешь Надо енді собачий. мұрт қоюға не хочешь? Мұрт жақсы жасатсаң. Не хочу. Почему? Ну ладно, ты позвонишь, как отправишь его аккаунт. И позвоню, скажу тебе. Кстати, мен бірден айтайын ұмытып жаңа соның негізі сол бойынша да звондаған болсаған. Короче, Gold Tamiris деген брендтан біреу маған алып келгенде, андай предложение жасайтын кезде тағатын кольцо болады ғой. Сондай мен доставкамен жіберген ғой, сол ойлаймын, жаңа грузин емес па деп. Білмеймін. Еще ана шатасып жазған ба, балжан деген баклажан деп жазып жүрген ғой. Я капец, я в шоке была. Күліп өлген соң. Понятно. Сен этот, кстати, 13 қарашада қайда боласың? Қараша, қыркүйек, қазан, қараша. Сен ноябрьде қайда боласың? Алматыда болмайсың ба, келмейсің ба? Мен сені премьера шақырайын Не деген. помню. Премьера чего? Алло деген фильм. Что, Астанада ғана бола ма? Алматыда ғана бола ма? Астанада да болады. Сосын Алматыда случайно болмайсың ба? Бірге барайық деп ойлағам ғой. Если что. Алматыға келіп жатсың, айтасың ғой. Все, жақсы. Связьдамыз. Алло, рахмет. Газ. Тамаша, досыңызға көп рахмет сіздің. Вот такие люди мне. Ассаламу алейкум. Слушали.
қалайсыздар? Прикопалась. Она странная деп па? Бұл алло дейтін бағдарлама, сол жаңа сөздер бердік. Сол сөздің арасында қос сөзбен сөйлесу керек болды. Жақын досыңа звонда дедік, сізге звондады ғой. Ой, хорошо. Сори, что я не в духе был, я болею. Болды, тез жазылып кетіңіз жаңа. Че, она странная дедің ба? Спасибо за поддержку. Жоқ, я иду, я не знаю, типа, чего прикопалась, какой еще грузин. Экстравотер, типа, я про себя вообще думаю, я про этот вспомнил. Вроде он ұнататын басқа жігіт бар еді ғой деп па? Я деді ғой бұл да. Азор шығар. Ана баланы білемін, типа, неге әңгіме болып баратыр деп. Давай, Джасын, на связи. Рахмет саған. Сори, что если беспокоил. Все. Да, давайте, обнял крепко. Ага, давай. Доброго. Ага. Бізде обнял дейді. Бізді де обнимать етіңізші деп. Сізге көп рахмет. Енді сізге сұрақ қойын. 15 жыл бұрынғы Балжанға звондап бір кеңес айтатын мүмкіндігіңіз болса не деп айтар едіңіз? Мен 15 жыл бұрын айтатын болсам, 15 жыл бұрынға Балжанға айтатын болсам, өзіңді дамы, тілдер үйрен, четко план қой, и жаның нені қалайды, сонымен айналыс дейміз. В принципе, осы жолды таңдайтын едім мен. Өзіңізге ұнайды. Иә. Тамаша, бұйырса, Алла қаласа 13 қарашадан бастап Қазақстанның барлық кинотеатрларынан көрермендеріміз күтеміз. Сізді 12 қараша Есентай моллда. Обязательно. Предпоказа кездескенше. Адамдар шақырып тастадым уже. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта болған Балжан Бидаш және Карантина Продакшн және мен Шоғдонер, Голд Тамирис, маркер, пауэрбанк, планшет, мынандай қағаздар, мына ішінде су, Балжан телефон. Басқа видео қарай бер. Бітті мынау.